Белгілі қоғам қайраткері, мемлекеттік қызмет ардагері, құрмет орденінің иегері Келдібай Есмағамбетұлы 77 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Ақтөбе облысының құрметті азаматы 1946 жылы Байғанин ауданы Баршақым ауылында дүниеге келген. Мәскеудегі ауыл шаруашылығы институтын зоотехник мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын өзі туып өскен ауданның Крупская атындағы кеңшарында зоотехник болып бастап, кейін облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына қызметке алынады. Саналы ғұмырында қазақ тілі қоғамын басқарып, Қазақстан фермерлер одағының вице-президенті, облыс әкімі жанындағы насихат тобының мүшесі болды. Мал шаруашылығын дамытуға ниетті жандардан көмегін аямады. Өмірінің соңына дейін облыста бастау алған ауыл аманаты жобасының белсенді қолдаушысы болды. Ел игілігіне қызмет еткен азаматтың туған туыстары мен жақындары ақтық сапарға шығарып салды. Қаралы жиынға облыс әкімі қатысып, марқұмның отбасына көңіл айтты. Ақтөбе облысының азаматы ғана емес, Байғанинның айналасындағы азамат емес, бұл мемлекеттік қайраткер. Міне соңғы сәтіне шейін облыс әкімінің кеңесшісі қызметін атқарды. Ол кісіге ол кеңесші қызметі керек емес, бірақ ол елге керек болды. Мен өзім сұрадым, аға, сіз кеңесші болыңыз, өмір болғасын, бұдан біз кете алмаймыз. Жарқырап міне өмір сүрді, ағамыздың топырағы торқа болсын, артын қайырын берсін.